Ауыл шаруашылығы министрінің бұрынғы орынбасары Мүслім Өміраев 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Оған қоса оның бар мүлкі тәркіленеді. Астанадағы қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот экс-вице-министрге қатысты осындай үкім шығады. Өміраев мемлекеттік сатып алу байқауында жеңуге жәрдемдесемін деп, кәсіпкерден 100 000 доллар сомасында пара алды деп айыпталып, былтырғы жылдың 90 айында қамауға алынған болатын.